Ақтөбе облысынан парламент сенаты депутаттығына сайлауға 3 азамат түседі. Қазір үміткерлер үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен әрбіріне 550 000 теңгеден бөлінді. Айта кету керек, үміткерлерге түрлі деңгейдегі мәслихат депутаттары дауыс береді. Қазір Ақтөбе облысы бойынша 202 мандат бар. Олардың 33-і облыстық мәслихат, 30-ы қалалық және 139 аудандық депутаттар. Таңдаушылар тізімі сайлау комиссиясының интернеттегі парақшасында жарияланды. Заң шығарушы органның жоғарғы палатасы депутаттарының сайлауы 14 қаңтарда өтеді. Ақтөбе облысында сенат депутаттығына кандидаттар сайлау алдында үгіт жұмыстарын жүргізуде. Сайлау алдындағы үгіт 2022 жылдың 24 желтоқсан күні жергілікті уақытпен 18:00-ден басталып, 23 жылдың 13 қаңтарындағы 00:00-да аяқталады.